Тоқаев мырза. Солардың ақ не қылбасын, ақ халқыңа көзін қадап қалдың, штраф, кішкентай балалардың пособиясына, қайта пособиясын 10 есе 20 есе көбейтпейсіз ба? Ақшаны ұрлайтын мынау әкімдердің қайсысын ұстадыңдар? Халық не жаманшылық істеді? Көзін қадап алып, Назарбаев халықты қысып атыстыр. Русификация өткізіп жатыр. Тотальный. Ана тілді құртып жатыр ары қарай. Сен ойлау көп қой, Тоқаев мырзам, сіз қазақсыз дейді, кейбіреулер қазақ емес дейді. Бірақ сіздің мынау істеген тірлігіңізге қарағанда қазақтың жан ашитын қазаққа ұқсамайтын сияқтысыз. Немене сонда Тоқаевтың әкесінен қалған байлығы ма? Атымды анаған беріп, Теміртауды мынаған беріп, басқаларды аэропорт, басқаларды анаған беріп, күйеуің носкиін жумаңдар, сәлем бермеңдер, сөйтіңдер деп әбден пропаганда жасап жатыр. Мынау русский мирді кіргізіп, өңкей оғау сөз, сөйтіп қазақ халықты тілінен құртып жатыр. Халықты құрту үшін әйелді құрт дейді. Сонымен уже халық жоқ болады. Тілді құртты уже почти. Алматы облысында қала соқпақшы. Қала не қыласыздар? Халықтың ауыл шаруасын жөндетіп, басқасын бір дұрыс атқызбайсыздар, завод, фабрика. Осыншама жыл басқарып жатсыз мемлекетті, халықты түк ойламай, әшейін самолетпен кататься етіп жүр, кішкентай бала сияқты. Атомный электростанция соғам дейсіз. О не керек бір атомный электростанция? Трусы шығаратын фабрика, заводтардың бәрін құрттыңдар. Түк жоқ, шеге шығаратын завод жоқ. Тәжіктерді шығаратын завод жоқ. Оны атомный электростанция не керек бар? Өзіңіз ойлаңызшы, сол Путинге жағу үшін онда бере салыңыз ақшасын. Мынау Шодиев сияқтыларға байлығын бәрін тонатқызып, басқасы тонатқызып, ол біздің байлығымыздан где-то 10%, 5% билікке береді ма деп, иттерге сияқ тастайды. Соны айтқан не қылады. Ана тілін құртып жатыр, ешкім никто не имеет права мынау қазақша сөйлемейсің деп айтуға деп, қазақтардың басынан қолынан балтамен шауып отыр. Халықты мемлекетті басқармасаңыз, өзіңіз халыққа жақсылық істеп кетіңіз де, мынау нағыз сайлау жасатқыңыз халықты, халық өзі сайлаусын. 10 жерден парламентский болсын, басқа болсын, қалай адам басқарылады мемлекетті, өзі мынау шетел жақтан әскерлер шақырып, өзін халықтың атқызған адам, өздерің ойлаңыздар. Парламентский қылып мен басқарамдан өзін сөзін ұстамай ма еш болмаса? 2019 жылы президент болғанда да ол реформа жасайын деді. Кәне ол реформа. Мына шайтан тірлігін жасап отыр. Мынау халықты әбден ақымақ қылып, қайсына сеніп, қайсына сенбейді, сондай болсын деп отыр. Әбден сенбей қалсын, осындай не қылсын деп. Сөйтіп мынау ажырасқан туралы. Жұмыс жоқ, ешқандай нем жоқ. Жастар қолынан келгендер мынау Англияда, Кореяда, мынау Словакия, басқа жерде қаңғырып жүр, күн көре алмай. Не ажырасады? Мемлекеттің жағдайын ешкім ойлап жатқан жоқ. Біздің мемлекетімізді билеп жатқан, менің ойымша, Өзбекстан, Россия, Өзбекстан азаматтары, мынау Шодиев сияқты басқа олигархтар. Аренда квартира Европасынан да қымбат кеткен. Сол қалай ондай президент басқара алады бізді? Өздерің ойлаңыздаршы. Енді кеп онкей штраф, онкей налогтарды қысып, халықты далада қаңғырып жүріп, арендасы мынау, тамағы мынау. Сіз енді мына жерде бақандай президентпін деп не қылып отырсыздар? Халықты ойламайсыз ба еш болмаса? Биік жүзді не керек бар? Мына жақта өтіріктен юртты тігіп, Украинада, артынша Ресейге барып, көмек беріп жатсыздар Украина халықты өлтіру үшін. Сіз сотты дұрыстатып алсаңыз, еш болмаса, прокуратура, сот, мынау надзорный орган, судебный система, правоохранительные органы, мынау әкімдерді избирать етіңіз, не қылбаңдар, кейін не қыласыз? Парламентті халықты ақымақ қылып бітіріңдер ғой. Мынау айтқан послание дейді, орысша айтқанда, это послание емес, очередное послали народ. Алдау. Ассалаумалейкум, қазақ елі. Мен бүгін Тоқаевтың посланиясы дейді ғой, жолдамасын, соны тоқтайып айтайын деген, соны немнесі. Бұл посланиясында, жолдамасында Тоқаев енді мынау екі тақырыпқа не қойын деген. Біреуісі, одна парламентте мүмкін жасамақшы мемлекетті, екіншісі мынау ажырасқан туралы соның бәрін уайымдегендей болып отыр. Мынау өте Қазақстанда көп жанұялар ажырасып отыр. Біріншіден, қалай 10 жерден парламентский болсын, басқа болсын,
қалай адам басқарылады мемлекетті өзі мынау шетел жақтан әскерлер шақырып өзінің халқын атқызған адам. Өздерің ойлаңыздаршы. Кім болса да. Ол не дейді? Ол намысы жоқ адам деген. Өзінің халқын атқызып, террористер деп өтіріктен. Сөйтіп, жағы мемлекетті басқарып отыр, басқарайын деп. Басқа президенттер менің ойынша, мынау Түркия, басқа мемлекеттер жеркенетін сияқты. Қазақстан байлығына қызығып, қазақ халқын сыйлап, Эрдогандар сөйтіп қарсы алып, не алып жүргендер білдетпей не алған сол. Екіншіден мен не алайын дегенім, ол бәріне белгілі біздің жағы мемлекетті басқарып атқан жағы Кремлевский Сталиниктер. Назарбаев та солардың жағы істегеннен бәрін жатқызып қойды Ресейдің астына, жағы Тоқаев та соны істеп жатыр. Байлықтың бәрін берді. Атом болды. Қайдағы бір орыстың әкесінен қалған сияқты бір атомды бір орысқа беріп, ол пәленбай миллиард долларға сатып, ақшасын қалтасына салып. Сөйтіп ол Ресейге кетті. Фамилиясы есімде жоқ, қазір орыстың. Екіншіден анау Митлс дейді, заводтардың бәрін жарылыстар жасап, кейін Ресейге өткеннен кейін қойды сол жарылыстар. Бәрін сол Ресейдің астына жатқызып отырған, бәрін экономика сол Ресейге сеткізіп атқан, ондай адам қалай президент болады, қалай халықтамаса, өзін халқын ойламаса, халық ашин президент деген, мемлекет басшысы деген, ол халқын ойлау керек, бірінші мемлекетті ойлау керек. Болмаса мынау Алиев сияқты, Азербайжан президенті, қандай жігіт, молодец, диктатор болса да, өз жерін қайтарып алды, Путиннен тұмсығынан бұрды. Не істеді Путин? Түкті істей алмады оған. Біздіңкілер, жаңағы мынаны көріңіз, Назарбаевтар жаңағы Путин аяғының астында пол істетіп, Тоқаев болса высокое превосходительство деп бір өзінің жаңағы патшасына сияқты сөйтіп не қылып отыр. Одан кейін не үміт, не қайыр біздің халықта. Сол үшін мен айтып отырмын, қандай парламентский болсын, соның бәрін построить етіп отыр өзіне. Сөйтіп қайтадан сөйтіп, мен пікірім бойынша, осы айтылған бәрі ол пікірім мен бойынша, сол қайтадан өз сөйтіп басқарып отырмақшы, не қылмақшы, мемлекетімізді жаңағы кей олигархтар не қылып отыр, өзбектің олигархтар, шодиевтер, спортсмендерін олардың біздің ати боксерларды ұтқызылады, шекарада өткізіп жатыр, біздің азаматтар баяғы Назарбаевтың кезінде ұрып жатыр, ешкім қандай резакция болып жатқан жоқ. Өзбек халқына ешқандай қарсым жоқ, менің достарым өзбектер, мысалы солардың бизнесмендері. Енді мынау отырмақ парламентский қылып мен басқарамдан өзінің сөзін ұстамай ма еш болмаса? 2019 жылы президент болғанда да ол реформа жасаймын деді. Қане ол реформа? 2020 жылы жаңағы ТО Гарант 24 ломбард арқылы өзінің халқын тонады. Ақшасын қайтармады. Ол кедей болған соң немене қылып отыр. Дәл сондай момент мемлекет немнесінде ақшасын мынау желтоқсанда халықты қырған екен, мынау бизнес мынау қырылды деген екен, бір айдың ішінде ақшасын төлеп берді. Біреуінікі 1 миллион доллар, 2 миллион доллар ущерб болса, оған 10 миллион доллар көрсетмей отыр. Мысалы французский домды алайық. Сондай өте көп. Менің ойымша біздің мемлекетті басқарып атқан тек қана эгоисттер, ешқандай мемлекет басшысы болуға жарамайтын адамдар, халқын ойламайтын адамдар. Қазірдің өзінде көріңіздер, ұшып ары бері не қылып жатыр, мынау баға туралы, мынау халықтың жағдайы қалай, мынау нақ мынандай сот болып жатқан жоқ, реформа нақ жаса, мынау прокуратураның түрі қандай, еш нәрсе не алмайды, рақаттан ұшып жүр. Бір Назарбаевтың менің ойымша бір завхозы или жаңағы немне сияқты, управляющий сияқты. Путин екеуі барлығы жаңағы русификация өткізіп жатыр, тотальный. Ана тілді құртып жатыр ары қарай. Сөйтіп мынау басқа немелер жасап жатыр. Сол қалай ол бізге не болады? Сол үшін біз оянуымыз керек, ойлануымыз керек. Қалай болады? Мынау парламент кей бола ма, қандай бола ма? Мысалы, соның орынбасары дейді, Мұрат Нұртілеу, ол үлкен ойын. Тығылып кетті. Жаңағы ой, мен ешкім қамаған жоқ, мен біткен жоқ, Гаджиев біткен жоқ деп шығып отыр, табақтай болып, ұялмай.
Сонда шығып айтпаймын, мына жақта мен жүрмін, аманмын, мына ешқандай не қылған жоқ. Мен оның ойымша бәрі бұл халық шайтан тірлігін жасап отыр. Мынау халықты әбден ақымақ қылып, қайсына сеніп, қайсына сенбейді, сондай болсын деп отыр. Әбден жаңағы сенбей қалсын, осындай не қылсын деп халықты әшейін Құдай сақтасын, бір адам ретінде санап жатқан жоқ, ақымақ қылып водить етіп. Содан кейін қандай ол парламент республика бола ма, басқа республика бола ма, біз уже не қылып баратырмыз. Екінші тақырып мынау жанұялар ажырасып жатыр. Оның бәрін қолдан ажыратқызып жатыр ғой. Менің ойымша билік, пікірім бойынша. Әртүрлі мынау жағдай болмаса, жұмыс болмаса, жанұялардың бәрі бұрында совет өкімет кезінде жамандаймыз, бірақ енді егемен аты егемендік, бірақ совет өкімет кезінде ешқандай ажырасу жоқ еді. Нақ десең, жұмыс деген проблема жоқ, меден шықсаң кіреді. Аш қалам деген проблема жоқ, үйсіз қалам деген проблема жоқ. 2 баласы бар адамға, мен туған жерден 5 баласы бар, 3 квартира мына заводтардың арқасында берген, 4 бөлмелі. 5 балаң бар де. А бізде қаңғырып жүр бәрі квартира. Ана тілін құртып жатыр, ешкім никто не имеет права жаңағы мынау қазақша сөйлемейсің деп айтуға деп қазақтардың басынан қолынан балтамен шауып отыр. Ол қалай ол қазақ халқының, қазақ мемлекетті басқара алады? Ұят қайда, намыс қайда? Сөйтіп мынау ажырасқан туралы, жұмыс жоқ, ешқандай нем жоқ. Жастар қолынан келгендер жаңағы мынау Англияда, Кореяда, мынау Словакия, басқа жерде қаңғырып жүр, күн көре ме? Әне не жасады? Оның үстіне алады да заң жұмыс аш болған екен. Оның үстіне әртүрлі заңдар шығып жатыр. Жаңағы мынау әр жанұяға кіру үшін жаңағы милицияға беріңдер, сәл күйеуін қыңғытса. Сөйтіп ішіне арасына полицейскийді кіргізіп, сөйтіп полицейский участковый соны шешіп отырмақ, мынау сөйлейді екен мемлекетке, жаңағы немене екен деп, соны ажырасқызып быт-шытын қылып, өзін жаңағы әйелдерінен неменесінен ойлап отқан жанұя ешкім жоқ. Әшейін жаңағы не болып отқан. Жағдай жасасын, жұмыс жасасын. Ол қазір мысалы мынау Баян Есентаева сияқты деймін, Баян Есентаева дейтін албасты бар екен ғой. Сондайларды әкей сөйтін не қылып, личное пространство дейді. Сендер біреудің тутюшкалар арқылы біреудің күйеуінің носкиін жумаңдар, сәлем бермеңдер, сөйтіңдер деп әбден пропаганда жасап жатыр. Мынау русский мирді кіргізіп, онкей оғау сөз, сөйтіп қазақ халықты тілінен құртып жатыр. Халықты құрту үшін әйелді құрт дейді. Сонымен уже халық жоқ болады. Тілді құртты уже басын. Ана астанан бәрі, мынаяқтан бәрі қазақ мектептер азайып жатыр. Онкей орыс мектеп көбісі қазақша сөйлеуге қорқып, тиштік керек, бәле қаламыз деп, уже балаларын ата-анасы қазақша біледі, балаларын қазақша үйретпейді. Қиыншылық болмасын деп. Оның барлығы отвлекающий манер, өтірік айтқан сөз, мемлекеттің жағдайын ешкім ойлап жатқан жоқ. Біздің мемлекетімізді билеп жатқан, менің ойымша, Өзбекстан, Россия, Өзбекстан азаматтары мынау Шодиев сияқты басқа олигархтар, ол олигархтарға кім не керек? Біздіңкі түк жоқ. Аэрофорт, гостиница, Қазақстан, басқа немелер Алматыдағы бәрін солар билеп жатыр. Бөтен соларды жасап жүрген. Немене сонда Тоқаевтың әкесінен қалған байлығы ма? Атымды анаған беріп, Теміртауды мынаған беріп, басқаларды аэропорт, басқаларды анаған беріп, енді мынау мәзіп отыр, мынау біздің Тоқаев күшті президент, жаңағы мынау Трамп келейін деп отыр. Трамп келсе, ол Трампқа жағдай жасап, жаңағы редкоземельный металдарды бермекші, түсіндіңіз ба? Ол қандай ақысы бар біреудің байлығын, мен халықтың байлығын өзім сол жағымды болу үшін Трампқа жағымды болды. Мейлі анау жаңағы Зеленский соғыс тоқтату үшін қанша $500 миллиард бір жұмсадық дейді, сол редкоземельный металларды жаңағы и то Зеленский подыгрывать етіп жатқан сияқты, сол немнен еврейлердің, сионистердің немнесіне. Сол немнен айтпай, баяғыда біз боеголовканы беріп қой, сендер гарантия беріңдер, бір ауыз сөз айтпай, сол мақұл дегенде қылып, онда берген жоқ редкоземельный. А біздікі редкоземельный жаңағы металдарды жаңағы табу үшін де, географически немне үшін Америкаға не қылмақшы.
халықтың ақшасы жоқ, неменесі жоқ дейді да, халық бағасы қазір Қазақстандағы бағасы мынау тамаққа бағасы. Мына Европада 3-4 мың евро алатындар, 3-4 миллион теңге алатындардың бағасынан қымбат болып кетті. Аренда квартира Европасынан да қымбат болып кетті. Сол қалай ондай президент басқара алады бізді? Өздерің ойлаңыздаршы. Ішіне ойлау керек қой, Тоқаев мырза. Сіз қазақсыз дейді, кейбіреулер қазақ емес дейді. Бірақ сіздің мынау істеген тірлігіңізге қарағанда қазақтың жан ашитын қазаққа ұқсамайтын сияқтысыз. Қалай ол? Мына жерде ақша жоқ дейсіз, мынау Қырғызстанға Исеккөлге жол соқтырмаш, пәленбай миллиард болды. Рас болса, мынау жаңағы немнедегі соцсеттегі сенсек. Мына жақтан жаңағы қайдағы бір немнені әкеп, қайдағы бір албастыларды әкеп, тыр жалаңаш ол бізге туристерді әкеледі, не қылады деп, Дженнифер Лопес дей ма? Ол не қылады сон? Ұрламаңдар ақшаны. Вот сол. Штрафтармен не қылып, ақшаны ұрламаңдар, 25 миллиард долларды бір ұрланды. Қазір анау нацфонд қайда нацфонд? Тоқаев мырза. Біреусін анау бизнесмендердің ақшасын давай не қылыңдар деп бір сыпырып алды ақшасын. Ол немнесі қаяқта? Соның бәрін Назарбаевтың да қайтарғызбайсыз ақшаны. Мен мойынша Тоқаевты қойған Назарбаев Путиндер, стоп Назарбаевты жаңа қорғап қолдап мына тірі кезінде. Мына көшелердің бәрі әр Назарбаевтың артында. Самолет миллиардер, сексенер болса да, сол әр самолет немнен бәрі мемлекет арқылы не. Соны алып қоймайсыздар. Тимур Көлебаев бар, анау қыздары бар, солардың ақшасын. Енді кеп онкей штраф, онкей налогтарды қысып, халықты далада қаңғырып жүріп, арендасы мынау, тамағы мынау. Сіз енді мына жерде бақандай президентпін деп жаңағы не қылып отырсыздар. Халықты ойламайсыз ба болмаса? Мынау немнен жаңағы атомный электростанция соғам дейсіз. О не керек бір атомный электростанция? Труси шығаратын фабрика, заводтардың бәрін құрттыңдар. Түк жоқ, шеге шығаратын завод жоқ. Тәжіктерді шығаратын завод жоқ. Оны атомный электростанция не керек бар? Өзіңіз ойлаңыз. Сол жаңа Путинге жағу үшін онда бере салыңыз ақшасын. Енді кеп жаңа Европа басқалар бізге жаңа сендер Қазақстан обходите санкции, помогайте России деп 200-ді не керек бар? Мына жақта отырып Нью-Йоркты тігіп Украинада, артынша Ресейге барып жаңа көмек беріп жатса, Украина халықты өлтіру үшін жаңа компания Қытайдан басқа жерден алып Ресейге деді. Мұның бәрі мен пікірім, мен жаңа мынау ішіндегі мынау материал, мына ішіндегі жаңағы информация жаңағы ақпараттардан алып жатыр мұның барлығын. Реформасы түгі жоқ. Мынау КНБ-ні таратыңдар. Юстиция түгі жоқ пайдасы. Антиқордан да жаман юстиция. Ол КНБ-нің жаңа айтқан істеп, онкей ОФГ болып кеткен барлығы. Коррупция болып кеткен барлығы. Сіз сотты дұрыстатып алсаңыз, болса, прокуратура, сот, мынау надзорный орган, судебный система, правоохранительные органы, мынау әкімдерді избирать етіңіз, не қылбаңдар, кейін не қыласыз, парламентті халықты ақымақ қылып бітіріңдер ғой. Мынау ажырасып отқаны тек қана биліктің немесінде. Халықты жұмыс жоқ, ақша жоқ, ажыраспағанда не болады? Информационный давление, әртүрлі жағы бұзасыңдар, жағы немнені, қыз балаларды. Енді кеп міне жерде мен қарсымын, мынау немнеге, одна парламент не дейді, немнесі дейді, халықтың жағдайын дұрыстатып алыңыз бірінші. Мынау завод, фабрика, мынау солтүстік жақта Селиванов дейді, Башко дейді, онкей миллиондаған гектар жер, біреу 10 сотқа бермей жатсыздар. Өз халықтың, өз егесі, ата-бабаларын байлығын, біз не қылып, жерді не қылып, 10 сотқа аламай жүр ер. Үй соғу үшін квартир жоқ. Қаңғырып жүр сондай қысып. Енді сіз Селиванов, Башко басқаларға беріп қойыңыздар. Біреу Селиванов деген мен ойынша Ресей азаматы. Ресеймен шекара жер беріп қойғансыздар. Миллиондаған гектар жер. Нағы оны не қылмайсыздар? Мынау Гарант 24 ломбард дейтіндер 18 мың адамдардың бәрін ашық. 3 жыл ашық істеді. Оны сіздер біліп отырыңдар. Юстиция, прокуратура, полиция ішінде күзет, басқа охраналар отыр. Тон атқызыңдар да сөйтіп бермей отыр. Ауыз ашсаңдар, ақшаны бермейміз деп. Сөйтіп не қылып отырсыздар? Не болды? Шайтан билігі болғанда ма?
Сол үшін мен мынау жаңағы мынау айтқан послание дейді, орысша айтқанда это послание емес, очередное послали народ. Алдау. Сол үшін Тоқаев мырза, сіз өз-өзіңізге келіңіз, халықтың ақшасын қайтарыңыз, нацфонд не қылыңыз, мына атом электростанция керек жоқ. Мына шо дейтін біздің байлығымызды басқалар біздің Қазақстанды тонап жатып, шо дейіптер бар, жаңағы киімдер бар, жаңағы мына Цхайдер бар, қайдағы орталық базарда Цхайдың қолында дейді. Қайдағы тренер кішкентай балалардың ақшасын жаңағы мен бір рет не қылып жүрген адам енді мына жерде қаланды да жаңағы Алматы облысында қала соқпақшы. Қала не қыласыздар? Халықтың ауыл шаруашылығын жөндетіп, басқасын бір дұрыс жатқызбайсыздар, завод, фабрика. Ол қала соғу үшін сіз анау немене Тоқаев мырза, Назарбаев қуып жетпексіз, Астана не үшін соқты? Астананы соққан ақша ұрлау үшін соққан. Ең үлкен ақша үшін. Бүйірі ақша ұрлау үшін немене Цхайдан басқа табылмай қалды ма? Ол қала не керек бар бізге? Соққан не керек бар? Халық аш жүр, тамағы жоқ, қымбатшылық. Осыншама жыл басқарып жатса мемлекетті, халықты түк ойламай, әшейін самолетпен кататься етіп жүр, кішкентай бала сияқты. Білгендер істеңдер, менің пікірімше, ставкаларыңды берсеңдер, беріп тұрсаңдар болды. Это не дейді андай? Без злого умысла дегенде. Қарапайым халықты кім ойлайды? Не істейсіздер оқшаш? Оттан мен жерде жазып жатыр, суретін қойып қойып, о, Тоқаев мықты, мен жерде Тоқаев жаңағы президент Георгий лентін кимей, киіп отыр, а Георгийский ленті соғыншы майға кимей отыр, о, Тоқаев мықты, Путинге қарсы дегенде. Он рахмет қой, байлығын бәрін Путинге, Ресейге беріп қойып, завод фабриканы беріп қойып, бәрін жаңағы бизнестерін беріп қойып, соған көмектесіп соғыста. Сөйтіп Георгийский лентінмен жаңағы кимейді. Одан көр Георгийский лентін киіңіз. Көкірегіңіз киесіз ба, жоқ басқасына киесіз ба. Бірақ оны бермеңіз, оны қайтып алыңыз оны бергендерін. Бүкіл Қазақстанды билеп отқан Ресей, кейін олигархтар шо дейіптер сияқты. Сияқты бәрін Ресейдің пайдасын көріп, не қылып, ашын өтірік киіп отыр ғой ол. Бәрін байлығын беріп қойып, ваше высокопревосходительство деп қойып, жаңағы немнесін Ресей үшін Қазақстан экономикасын бәрін істеткізіп қойып, байлығымызды беріп қойып, сөйтіп жаңағы Георгийский лент кимеді деп Тоқаевты батығы ба. Мына шо дейіп сияқтыларға байлығын бәрін тонатқызып, басқасы тонатқызып, ол біздің байлығымыздың где-то 10%, 5% билікке береді ма деп, иттерге сияқты тастайды, соны айтқан өт не қылады. Тарихты да соларға көмектесіп, жаңағы не қылып жатсыздар, жаңағы біздің қазақтың тарихын батырларын соларға жазғызып, жаңағы солардың айтқанын істеп не қылып жатсыздар. Сонда не болған? Кімнің президенті болған? Халықты ақымақ қылып, титушкалар басқарып, біреу өзімізді жаңағы біреу қыңқ етсе, атып өлтіресіз билік. Біреусін жаңағы түрмеге тығып, мынау Жыланбаев дейтіндер, мынау жаңағы Садырбаев дейтіндер не үшін соттады? Анау жаңағы журналист қызымызды аэропортқа барған. Босатыңдар оларды. Сәл-сәл где-то кішкене халыққа жақсылық істетіңдер. Сөйтіп барып, жаңағы халықты беткелестерді халықты ақымақ қылып, жаңағы однопарламентті жасау керек. Сөйтіп басына менің пікірімше, айтқан пікірімше, Тоқаевтың өзі отырмақшы. Сөйтіп Мұрат Нұртілеумен жаңағы басқалар мұна негіз клоунада жасап, тығып шығып, ой, міне жерде бет шығып, ақымақ қылып, оның ішіндегі жаңағы журналист келіншек, оның ішінде играның ішінде бар ма, жоқ па, Құдай біледі. Бірақ игра емес болса, ойын болмаса, ол күні явно подстав, онкей подставымен өмір сүресіздер біздің жаңағы мемлекет. Бақандай президентсіз осындай тірліктер жасайсыз. Босатыңдар мынау қамауға алған жігіттерді. Мынау КМБ немелерін сокращение жасаңыз, реформа жасаңыз, бірінші очередь.
сот, прокуратура, КМБ, полиция барлығын әкімдер халық не қылатын болсын, өздері сайлайтын болсын, осы мынау. Сонда ғана бізде келешегіміз. Семьялар ажырасып жатыр деп, сөйтіп пособие жабысып жатыр. Ойбай, халық байып кететін болды, пособие көп беріп жатыр деп. Балаларға. О пособие бергендердің ашин тиын ғой ол. Халықтың пособиесін жанұяға берген пособиялар. Одан көрі мынау әкімдер ұрламаңдар ақшаны. Тотальный ұрлық болып отыр, казнократство. Әкімдерде әр әкімді қазір тексеріп қалып жүрсеңіз, әрқайсында миллиондаған, миллиардтаған долларлы бар. Мысалы, Досаев әкім болғанда елдің бәрі жазды, мен доказать денемнен бері 80 триллионы теңге бар оғын деп. Еш нәрсе не алған жоқсыз қой, Тоқаев мырза. Солардың ақ не алғанбасың, ақ халықтың көзін қадап қалдың, штраф, кішкентай балалардың пособиесіне, қайта пособиесін 10-20 көбейтпейсіз ба? Ақшаны ұрлайтын мынау әкімдердің қайсысын ұстадыңдар? Любой әкімді көтеріңдерші қазір, дереу жағы мынау брусчатканы ауыстырады, ананы ауыстырады, басқасын тіке ауырлаған ставка взяткадан басқасын барлығы. Ол менің пікірім. Алдындағы мынау Досаевты өзіңіз білдіңіз. Басқалар бар. Соларды қайта ұрлатқызбаңдар, ұрлатқанын қайтарғыңдар. Кім бар? Сіз өзіңіз анау ақша жинап алғаныңыз немлелерден, бизнесмендер, ол қайда ақша? Соның ақшасы қайда? Халық не жаманшылық істеді? Көзін қадап алып, Назарбаев халықты қысып атыстыр. Намысыңыз қайда? Кім тұр сөйтіп қыстеп? Халықты мемлекетті басқармасаңыз, өзіңіз халыққа жақсылық істеп кетіңізде, мынау нағыз сайлау жасатқыңыз халықты, халық өзі сайлаусын. Менің айтқан сөзім, оның бәрі мен жеке пікірім, жеке өзім ойым, орысша айтқанда подозрение, предположение. Соған құрметті ел, маған подписаться етіп, КМБ жан-жақтан қысып жатыр мен. Подписаться етіп, пікірлерін жазып жүрсеңдер, осы менің постым туралы. Жақсы, рахмет.